Дүниедағы ең кіші құс қайсы құс екенін білесіз бе достар? Бұл әлбетте колибри құсы. Табиғат біздің достымыз рубрикасының бүгінгі санында әйне осы колибри құсы хақында біліп аласыз. Колибри тикарынан құбылы һәм орайлық Америкада ұшасады. Колибри өзінің рәң-берең түрлері жүда тез ұшуы менен белгілі. Олардың дене түзілісі жүда кішкене. Айрым түрлері тек 5 см болса, ең үлкендері 20 см-ге шейін жетеді. Колибридің ең ажыралып тұратұғын өзгешелігі қанатларын 1 секундта 50 мәртеге шейін қағуы. Сол себеплі олар хауада орнынан қозғалмай тұруы, ямаса хәтте артқа қарай ұшуы да мүмкін. Бұл қасиет басқа ешбір құста жоқ. Сондай-ақ колибрилер гүлден гүлге ұшып, тикарынан нектар менен азықланады. Соның менен бірге олар майда жәндіктерді де жейді. Олардың тұмсығы ұзын һәм жіңішке болады. Бұл болса гүллердің тереңде тұрған нектарын алуға жәрдем береді. Колибрилер жүда рең-берең болады. Олардың пәрлері жасыл, көк, қызыл, сия рең сияқлы ашық реңлерде жарқырап тұрады. Құяш нұры пәрлеріне түскенде олар және де тартымлы көрінеді. Сол себеплі колибриді тірі гауһар деп те атайды. Тұрмыс тәрізі жағынан колибрилер жүда белсенді құслар. Олардың жүрек соғуы минутына 1000 мәртеге шейін жетуі мүмкін. Сондай-ақ олар жүда көп энергия жұмсайды, соның үшін тез-тез азықлануға мәжбүр болады. Колибри көбінесе 3-5 жыл жасайды. Бірақ жақсы шариатта 10 жылға шейін жасауы мүмкін. Бұл құс табиғатта шаңлануда да ахметлі рөл ойнайды. Себебі олар гүлдерден нектар жеп, оларды шаңландыруға жәрдем береді. Балалар солай етіп, колибри кішкене, бірақ оға да сұлу құс болып, табиғаттың әжайбатларынан бірі есептелінеді. Табиғат біздің достымыз рубрикасының бүгінгі санында колибри құсы хақында біліп алдыңыз.